Хабарымызды жалғастырамыз. Семей тұрғыны көшедегі шұрық тесік шұңқыр үшін тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын сотқа берді. Бұған екі бірдей көлік қожайының абайсызда орға түсіп дөңгелектерін жарып алуы себеп болған. Ерлан Омаров көшенің дәл ортасындағы тереңдігі 20, ені 40 сантиметр болатын орға түсіп, темір тұлпарын талқанда бала жаздаған көп тұрғынның бірі. Көзді ашып жұмғанша тағы бір жүргізуші көлігімен шұңқырға батып, дөңгелегін зақымдайды. Айта-айта жалыққан қалық, ақыры қала көшелерінде жиі кездесетін қазылған жерлерді айтып, сотқа шағымданады. Мы засыпали. То есть пока ремонт, никто не говорит о ремонте. Засыпали. В ходе аварии пробил два колеса. После меня минут через 10 в эту же яму заехала уже другая машина. Тоже пробил все колесо. Жарты жылға созылған сот шешімі бойынша үкім жүргізушілер пайдасына шешілген. Дер кезінде орды қалпына келтірмеген коммуналдық шаруашылық кінәлі деп танылып, екі жүргізушіге 30 мың теңгеден берілетін болған. Егер қала көшелеріндегі ойық жолдар үшін тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі әрбір автобуспен көлікке 30 мың теңгеден төлеуге тиіс болса, онда жолдардың жөндеусіз қалатыны анық, қаржының жоқтығынан. В связи с тем, что не выделялись эти бюджетные средства, мы не могли произвести эти работы. Соответственно, мы не виноваты в том, что данная дорога не была своевременно отремонтирована. Орға толып қалған суды тартып, таспен толтыру жұмыстары жиі жүргізіледі, тек көпке созылмайды. Бұл бюджеттен қала көшелерін жөндеуге қомақты қаржы бөлінгенмен, оның өзі барлық жолды тегістеуге жетпейтін болып шықты. Лимар Салех, Елена Назирова, Адлет Ақыжанов, Информбюро, Семей.